Салам сіздер ағайын, эфирде Мінек телеарнасының қорытынды жаңалықтары. Студияда сіздермен бірге Сағым Бейбітшілік қызы. Аймақ Сумын аудандық азаматтар өкілі құрылтайының сайлау туралы заңына өзгеріс енгізу жайында заң жобасы ұсынылды. Мемлекеттік ұлы құрылтай мүшесі Қончик Дорж бүгін ұлы құрылтай төрағасына аймақ Сумын аудан азаматтар өкілі құрылтай сайлауын заңына өзгеріс жасау туралы заң жобасын ұсынды. Өткен аптада мемлекеттік ұлы құрылтай қабылдаған осы заң бойынша сайлауды аралас түрде өткізу туралы көрсетілген. Осылай болғанда әкімшілік бірліктері азаматтар өкілі құрылтайына өкілетті болу тәртібін ұстанып отыр. Жаңа заң бойынша қаланың әрбір аудандарында пайыздан теңестіру немесе бір жана көп мандатты тәжірибемен сайланатын өкілдер санын тоқтатқанда, Астана қаласының Байынзүрх Цоңғы Хайырхан ауданында әр қайсысы 41 азаматтар өкілі құрылтайының мүшесінің 14% теңестірілген түрде, 27-сі ауылжайдан сайлануға тиіс келеді. Байынзүрх ауданы 28 ауылжай, Цоңғы Хайырхан ауданында 32 ауылжай бар. Осылай болғанда кейбір ауылжай азаматтар құрылтайына өкіл сайлай алмайтын жағдай туындаған. Сондықтан заңның 4-ші тармағына өзгеріс жасап үйлестіру туралы заң жобасында көрсетілген. Мәселен, барлық бөлігі нөлге тең болса, әр бақ бір мандат алады. Барлық өкілдер санынан барлық бақтар санын азайтқанда тең келетін өкілдерді осылай сәйкестіріп сайлайды деген сөйлемді заң жобасына қосқан. Осылайша Сумын аудан азаматтар өкілі құрылтайына сол Сумын ауданның барлық бақ ауылжай өкілетті болатын мүмкіндік туады. Жаңа заң жобасын мемлекеттік ұлы құрылтай кезектен тыс мәжілісінде талқылайды деп мемлекеттік ұлы құрылтайдың іс басқару орны мәлімдеді. Телеарна қаражат табатын құрал емес, сондықтан да халық көпшілікке қажетті мәлімет жеткізіп, жасөспірімдерге тәрбие, білім беретін жаңа телеарнасын ашылды. Аталмыш телеарнаның басты мақсаты сауда айналымын жүзеге асыру емес, халық бұқараға қажетті мәлімет жеткізумен өзгеше болмақ. Телеарна бағдарламасының саясатын анықтау барысында арнайы кеңес құрған. Бұнда белгілі тұлғалар, яғни ағартушылардың кез-кездің туындылары бар. Ең маңыздысы кей үлкен жиындарға келе бермейтін азаматтар осында жиылғанымен өзгеше болуда. Себебі осы азаматтарымыз халыққа өте қажет адамдар. Жарлы бай құдай боламын деп бәсталастыққа түскен мына заманда әр азамат өзіндік білімді болып ағарса, еліміз дамысы алда болады деп айтқым келеді. Бір моңғол азаматы сұрттың 100 азаматына тең келерліктей білімді парасатты болу туралы ұлы Шыңғыс хан өсиет етіп айтқан. Осы өсиеті бойынша ағартушы телеарнасы жұмыс барысын жалғастыруда. Биыл энергетика ұйымына 90 жыл, электр тарату желісі орнағанына 45 жыл толады. Осыған байланысты Бағнұр ауданы энергетика саласын қарқындатып жұмыстаушылардың мамандығын арттыру мақсатында оқу-үйрету алаңын орнатты. Электр тарататын ұлттық желі мемлекеттік меншік компаниясы еліміздің 80-нен астам пайызын 59-шы станция арқылы электр таратып электрмен қанымдайды. Жұмысшы қызметкерлердің мамандығын жақсарту үшін оқу-үйретуге арнайы материалдың базасы толық 110 киловайттың станциясын пайдаға берді. Кейбір жұмыстап тұрған станцияларға барып, азаматтарымыз тәжірибе жасайтын мүмкіндігі бола бермейді, үздіксіз сенімді жұмыстайтын болғандықтан. Осында келіп тәжірибе алмасуға болады. Жаңа оқуын бітірген жастарға арналған тәжірибе жинақтау орны 110 киловайттың станциясын жаңадан орнатты. Бұл оқу орталығында электр құрал жабдықтарын құрастыру, өлшеу, тәжірибе жасау, құрал жабдықтарға жедел қосылымдарды істейтін мүмкіндік толық жасалғандығымен ерекше болмақ. Хабарымыз жалғасуда. Иран мемлекеті Сирияның ел билеушілеріне қарсыластармен күресуіне көмек көрсету үшін Ислам революциясының қорғаныс корпусының әскерін жібергені туралы ресми түрде мәлімдеді. Ливанға да әскерін жібергенін дәлелдесе де, тек қана әскери кеңесшілерді жіберді деп мәлімдеп отыр. Бұл туралы корпус команда бастығы генерал Али Жуфари кеше ақпарат мәжілісінде мәлімдеген. Ол Иранның таңдаулы әскери күшінің қаншасын Сирияға жібергенін толық мәлімдемеді. Сондай-ақ Сирия қарулы қақтығысқа ұшырайтын болса, Иран әскери көмек көрсетуге әзір дегенді ерекше атап айтты. Осыдан бұрын батыстың ақпарат агенттіктері Иран мемлекеті Дамаскаға көмек көрсету туралы өткен шілдеде немесе
Сирияның қорғаныс министрі жарылыстан болып, қаза тапқан күннен бастап шешкен болатын деп мәлімдеген. Иранның әскерлері Сирияға қару-жарақ, зымыран тиеген ұшақпен барды дегенді дәлелдесе, Иран жағынан аталмыш мәліметті ресми түрде әліге дейін мәлімдеген жоқ. Осы қарсаңда Израильдің премьер-министрі Беньямин Иран елі ядролық қару өндіруге әзір болған дегенді ескерттім. Бұл туралы ақш телеарнасына берген мәліметін анықтаған. Сонымен қатар, Иран соңғы 6 ай ішінде ядролық қару жасап, қазіргі жағдаймен 90% жұмыстауда дегенді таныстырған. Сондай-ақ халықаралық бірлестік қоғамына және де Америкаға ескерту жасап, ерте бастан шара қолдану қажет деп мәлімдеп отыр. Сонымен қатар, Израильдің қорғаныс министрі Амос Гилад аталмыш елге Иран мәселесімен ақшпен сөзге келіспесе де, жуық арада Иранға жеке соққы беру жайлы ойластырудың қажеті тіптен жоқ деп ескертіп отыр. Дангаар Иранд цохилт өгчихнэ гэж хүлээх хэрэггүй гэж хэлдэг. Камбоджада 2025 жыл дегенде қатерлі індетті түбегейлі жою туралы жоспарлануда. Осыған байланысты соңғы кездің техника құрылғыларын жаңартып жұмыстатуда. Камбоджад 2025 Тәжірибелі дәрігер мамандары жергілікті жерлерге жұмыстап, азаматтарға қатерлі індеттен сақтану арқылы жобасын телефон арқылы таныстырып, оқыту ұйымдастыруда. Осылай болғанда шалғайдағы аудандарда қатерлі індетті байқалған жағдайда жедел денсаулық бөлімінде мәлімдеп, шара қолданатын болады деп көруде. Сонымен қатар қатерлі ісік ауруын зерттеп, нәтижесін анықтайтын шағын лабораториясын жұмыстатуда. Аталмыш елде өткен жылы қатерлі індет сырқатының салдарынан 44 мыңнан астам азамат ауырып, барлығы 70 азамат қаза тапты. Камбоджад өнгөрсөн онд гэхэд 44 мянган хүн хумхаа өвчний халдвар авч 70 гаруй. Құрметті ағайын, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Аваржаагчтар бөг хүндлэг өргөжлөр сэр бүгдээгээ эмэн жи телевизэнэн тубаталда байлеткен медиабистэ дамжитып турбыз. Аймақ сумын дүүрэгтэн журтагчларын төлөөлөгчнөрийн хураалдан сонголтоо дугайндах хойлгоо нэмэлтийг ирээр дугайндах хойлон төлөвлөлөн сунгаан. Улсын хурлын гишүүн гончигдорж өнөөдөр Улсын хураалдан гишүүн гончигдорж бөгөн улсын ул хураалдан даргаага аймақ сумын дүүрэгтэн журтагчларын төлөөлөгчлөрийн сонголтоо дугайндах хойлгоо нэмэлтийг ирээр дугайндах хойлон төлөвлөлөн сунгаан. Эркен жидүү хүндэ улуу хураалдан бадлаттанган бо хойлон сонголтооны холмоо хэлбэрлэг жордур деп адаан. Му хойлоодо жазак жагарга жер бүрүсү журтагчларын төлөөлөгчлөрүнүн хуралга төлөөлөгчүлүк дурар жарчымны барымтылаан. Жаанан бадлаттанган аймак сумун дүүрүктүн журтагчларын төлөөлөгчү хуралдын сонгултан дугайында хойлга адааны эдерип Эсталдын дүүрүк бүрзүнгө хуву деңнештирип, бир болгоч көбөй мандатты көбөй хэлбиринен сонгоп, төлөөлөгчүлөрүнүн санын токтоодордан айслалдын байын зүрх. Сонгун хайрхан дүүрүктерге тос бүрүзү 4-1 журтагчларынын төлөөлөгчүнүн хуралдын төлөөлөгчүлүк дурарынын 14 хувузу деңнештирер хэлбиринен жерип жеттугар хоронун сонготнуп боптурар. Инжалза байын зүрх дүүрүк жерипсиз хоро, сонгун хайрхан дүүрүк үжен жо хороолук дурар үжүн жарты хоро журтагчларынын хуралдын төлөөлөгчү жоктурар байдал үнүп турар. Ондук үжүн хойлунун 4 дугаар жуулдун жартык кезен өскөртир деп хойлго адалга кирген.
Жиелер болса жоғын бүгілі кезе тектен дегне жер болса бак бүрізі бір мандаттық тұрар бұлғаш неті төлөйлікчінің санының бактың санын қазығын дегне жер санын төлөйлікчінің құвы дегнештірер хелберіне соңғыр. База жоғын бүгіл кезе тектен дегнежіп тұрар болса қора бүрізі бір мандаттық боп, неті төлөйлікчілерінің санының, неті қораның санын қазығын дегнешкен санын төлөйлікчінің құвы дегне жер байдалдан соңғырден дамақты немер деп қойылтын төлөйлігінге олыртқан. Қойлы керек жер болса сумын дұрықтың жортақшыларының төлөйлікчінің құралға ол сумын дұрықтың бүгі бақ қораның төлөйлілдік тұрар байдал тұрғыстынар. Бұл қойлын төлөйлілдің ұлыстың ұлы құрал бош олғанын чуғала жер деп, ұлыстың ұлы құралдың таңма жері солым меделел, көйнейтін қарылза жер хелтіс меделен. Хартуар медет. Телевизия болса ашқа дывар керексел емес. Ындықда ұжын көйнейтіге керектік меделер жедіріп, келір салдарға ерден білік таусар телевизия Албаниясынық ажытығышқын қылған. Ук телевизия тамжилғазының бодамжасын тодорғайлар ұжын мергенлерінің жөвлелін тұрғысқан. Мергенлерінің жөвлелді амғойының алдар сұрағылық ерден білікке жеткен, латын оғылы түдіу, шарып оғылы чайма, бұрғанчылама пүріп ат ажылдап тұрар. Ең жоғыл ұлыс төленің ұлық намнар болғаш, ұлық ерден білік жеткен күжілер дабезін, жалаш барбас күжілер бүгін мергенлерінің жөвлелінгі бақтан дерізін онзағайлық. Бұл күжілер бізге жүгі жағып берден білін үләжіп тұрдызды. Бүгінгі нейтілерге керектігі жүлді біз қылыр деп тұрар болғаш, біздің ажылы өлебісті деткіп тұзақ атып тұрар. Біз бүгін тағы орқайбысты қазып, бұл кебірлік денге тіп, көкжүр дізде шыныңға дөшпес. Күжі ерден білік жетіп, шорақ тұрғаш жұрталғазын ап жарыр жүрдік. Bir gücü bay şorak durar bolsa, köy gücüge dön bolur. Mol gücü qaranda göstük ajıl üylelik, jö berden bilik medeleldik durar bolsa, mol görünebis doran öndeyip gelir. Bir mol gücü жүз xarı gücünün degneji ruğanlık durarın Çingiz Han jagıp öğretken. Bos üstün utqazınğa dayanıp soyun gegerülikçi televiziya ajıl üylesин ulamcılar dersin, oturdakçıları onzalap turgan. Бұл жылдың ерчин бүш тұрғызу тұрғыстанғанын төгілік тозан жыл, сақылған дамжыдар сүлже тұрғыстанғанын 4-5 жылдың айызы табаржып тұрар. Бағын орды өріктің ерчин бүш салбарының ажылын 2 жидер ұжын өрілігі жарды шөлді болған. Сақылған дамжыдар өндезінің сүлже төренің өмжілік кампан Маул ұлыстың жер девіскерін сезен ажыл қоғызын Бежен тос деті станциясынан дамжытып тоқ сақылған доктамыл жедіріп тұрар. Ажылдақшыларын шыдауырын сайзыраты ұржын, өретілгенін жеткіл долы керексілдік метралылық базылық 110 килобайттың деті станцияны ажылалға керген. Ол болған керілдеп тұрар станцияларға күжілер дадылы қылыр арға жоқ тұрар. Бұл станцияға жеткіл долы дадылы қылыр арғалар ажық болған. Жиелер болса жері жүн метр бедік қысқа даяңғыштың піче келберін қылған біз. Ондық жүн бұл піче техниктерге ажылдап өреңгеш, таразында олық техниктерге ажылдар арғалық. Жанын өреніп тұрар жалы анияқтарына амдыралынға практик өренер сорудғалық ажытығышқының қылып тұрар. Ол өретілігі төптің полигон. Олы кезегет керекселдері жанын салдынған. Ол өретілігі төппіл сәкілған техник керексел ұқсырар хемжер тұржылғы болғыш сәкілған техник керекселге қылдынар шорқай ажылдарыны селбіп олар қылық қылдынарын онзығайлы болған. Иран көріні Сирийнің иргет отықжыларға тұра халықжыларының демзерде тозаламжа көргізер сорудғанын лалдың қойысқа алдың қаңбалақшыларының корпустың дайыншыларының оғылысыча жортуын албан езінік бадылан. База либе же шерік жортқанын бадылан болса да, жүгілер шеріңнің жөбілекшілерін жортқан бестеп меделіп тұрар. Иран көріні Сирийнің иргет отықжыларға тұра халықжыларының демзерде тозаламжа көргізер сорудғанын лалдың қойысқа алдың қаңбалақшыларының корпустың дайыншыларының оғылысыча жортуын албан езінік бадылан. Базалеба же шерік жортқанын бадылан болса да жүгілер шеріңнің жөбілекчілерін жортқан бестеп меделіп тұрар. Бұл туғайында лалтын хойысқа алдың қаңбалақчы, корпустың отырдықчы генерал Махамад Али Жапари элит күштің қаштайыншыларын Сирий болғыш леба же жортуын тодырғай меделел қылбан. Қарын Иран ұлы Сирийнің талазыңа санкөт озаламжасын жедіріп тұрарын білдірген. База Сирий тепсектік қалда ашқынға өртер болса, Иран ұлы шеріңні тозаламжа кейлерін онзалап тұрған. Мұрнында барының содым меделел керексілдер таңнолтын албан күжлерге меделен үндезіліп. Иран ұлыс Дамаскыға тозаламжа көргізер шейіт біріні еркен жеді айта болғаш Сирийні бадалақ қаңбалар салбырының сайды амытының хорлан террористларының қолынға амытының қосқынғанын таразында үндірген дерізін меделіп тұрған. База Иранның шеріглері Сирийде бо жепсек божын жергелі көй мұң тоғын жүкті оңқысанын дажон деп бадылан. Инчалза доқ меделелді Иран ұлысының талазының амдығызында білдірішкін қылбан. О болушқыннан болғыш Израильдің энеренге сәт Иран ұлыс атымның жепсе бүдір бәлде белен болғанын деп сағындырып тұрар.
За энэ хооронд Израилийн Уг боловсрон намбалгас Израильдин энеренге сайд Беньямин Нетаньяху Иран улс атомын жүсэ бүдрөөдө бэлэн болгон деп сагындырып турар. Ол Америктин телевизиндә бергән чугазында Иран улс жоққа алдайнын иштинде атомның бомбонголор уран бажыды бегелерде 90% турарын онзагайлап демдиглен. Ол сөзүндө көбөй улс арасында катышкан ийтлер болгош Америк улуска угданып айттырып Орайта бандурата арга хэмжиг ап тоқтаторын онзагайлап чугалан. База Израильдин бадлак мумбалар сайт Амос Гилауит улуска Иранын айттыран Америк улустун саныл бодол жүрүүн жол жок күйеде Иранга халдашкын кылырынан манар керек жок дээризин билдирген. Камбожда 2015 жылда Хумай арга жеткил тараар галбак хүрээлэлдэг соруулга салып, он үжин ангуйенин дэвшилтэлэг техник хэрэгсэлдерини ажиглап эгелеп турар. Камбожид 2025 онд Камбожда 2015 жылда Хумай арга жеткил тараар галбак хүрээлэлдэг соруулга салып, он үжин ангуйенин дэвшилтэлэг техник хэрэгсэлдерини ажиглап эгелеп турар. Эки тузазынан ажилдан улустар эмжилер көтө орон журтун жортакчыларынын аразынга кол утазынын тузаламжасынын калтыбырлык таармал дугайында өрөтүлгө жортуп эгелеп турар. Орактылган көтө орон суурларга калтыбырлык ары үнер болса, үндезинин кадык каңбаалал ямга шуурга жедирип ажылдар аргалар таптып турар. База калтыбырлык арыгларны иллередир биче лабораторияларына көтө орон журтка турумжытып ажылдап турар. Камбожда эркен жылда 4-4 мың киши хума арыңнан халдап, ап 7 ажы киши арыңнан болош амытынын осунган. Хүндлэг өргөжлөр сэргүүгдээгээд бодолдоо медиавстэд амжиттабыз. Эртэн гатав ирашгаже менди жаагай. Миндамор эрхэм хүндэт телевиз харагчны MN2 телевизийн өнөөдөр бүрээд аялгаар бэлтгэх хэмэдэ танд хүрэхэд бэлэн болоо. Хүлээн авч үзье. Улсын их хурлын гишүүн Эр Гоншигдорж өнөөдөр улсын их хурлын дарга аймаг хом дүүргээ ардас оны төлөөлөгчтэй хурлын хунгуулай тухай хуульд нэмэлт өөрчлөлт оруулах тухай хуулийн төхлийг өргөн барихан байна.
Улсын хурлын гишүүн гончигдорж өнөөдөр улсын хурлын Өнгөрсөн 7 хоногт улсын их хурлаа батлахан энэхүү хуулиар хонгуулын холимог хэлбэрээр явуулах заахан ингэхнээр засаг захиргааны нэгж бүр ард санаа төлөөлөгчдийн хуралд төлөөлөлтөй байхаа зармий батлахан юм. Шинээр батлагдахан аймаг хум дүүргээ ард санаа төлөөлөгчдийн хурлын хонгуулын тухай хуульд заахны дагуу нийслэлийн дүүрэг бүрт хувь тэнцвүүлэх болон нэг буюу олон мандаттай олонх хэлбэрээр сонгох төлөөлөгчдийн тоог тогтоох нийслэлийн баян зүрэг дүүрэх сонгон хайрхан дүүрэг тохо 41 ард санаа төлөөлөгчдийн хурлын төлөөлөгчтэй байхаас 14-ний хувь тэнцвүүлэх хэлбэрээр 27-ны хороодоо сонгогдох байгаа юм. Гэтэл баян зүрх дүүрэг 28 хороо сонгон хайрхан дүүрэг 32 хороотой байгаа учраас зарим хороо ард санаа хурлаа төлөөлөгчгүй байх нөхцөл бий болох юм байна гэж онцлох юм байна. Хуулийн 4-р зүйлийн зарим заалтаар нэмэлт өөрчлөлт оруулаханаар хуулийн тохиолдол гаргахан байна. Тодруулааха хэрв бүхэл хэсэг нь тэтэнтэй тэнцүү байвал баг бүрт нэг мандат байха бөгөөд нийт төлөөлөгчийн тооноос нийт багийн тоог хасангүй тэнцүү тооны төлөөлөгчдийн хувь тэнцэх хэлбэрээр сонгоно. Мөн хэрв бүхэл хэсэг нь нийт тэтэнтэй тэнцүү байвал хороо бүр нэг мандаттай байха бөгөөд нийт төлөөлөгчдийн тооноос нийт хорооны тоог хасантай тэнцүү тооны төлөөлөгчийг хувь тэнцүүлэх хэлбэрээр хонгоно гэхэн өгүүлбэрүүдийг нэмхэн хуулийн тохиолдолд тусгах юм байна. Ингэхнээр хум дүүргээ ард санаа төлөөлөгчдийн хуралд тухайн хум дүүргийн бүх баг хороод төлөөлөгчтэй бүх нөхцөл бүрдэх юм. Энэхүү хуулийн төгөлийг улсын их хурлын энэ удаагийн ээлжид хуралдаанаар хэлэлсэн гэж улсын их хурлын хамгийн газрын хөвөл мэдээлэл олон нийтэд хариулсан хэлцээс мэдээлэх юм байна. Олон нийтийн хэрэгтэй мэдээлсээр хангаж хүүгэл залууст мэдлэг олгох хоёрын гэгэрэл телевиз албан ёсоор нээлттэй хийх юм байна. Арижааны зорилгоор биш үнэс сэнтэй үр өгөөжтэй мэдлэг мэдээллийг түгээх энэ телевизийн гол зорилго юм хаа. Энэ телевиз нэвтрүүлгийн бодлогыг тодорхойлохоор мэрэгдээ зөвлөлийг байгуулах юм байна. Мэрэгдээ зөвлөлд энэ цаг оюун ухааны түүш болох нэрт соён гэгэрүүлэгч болох лодны төдөв шарвай шоймой бурханшил ам пүрэв батнаар багтахан байгаа юм. Хамгийн гол нь хөшнээ мөнгө төгрөг өгье шиг ихэн орширдаггүй мундаг том соён гэгэрүүлэгч нараа миний энэ ханлыг дэмжиж өргөн. Үнэхээр л өр шимтэй зүйлийг түгэн дэлгэрүүлэх гэж бодож байна. Уул урхагаа ухаж мөнгө төгрөг бэлнээр өвж бэлэнчлэх сэтгэлгээ гаргаж байна л да. Энэ бол буруу л да. Хүн өөрөө эргсүүлж бодох чадвартай байж амьдралаа явж чаддаг. Нэг хүн яхаа хурдхуунтай байж бусдыгаа арахаа дагуулдаг. Энэ шиг Монгол зан завхины өөд. Гэгэрхэн биш юмаа гэхэд тодорхой хэмжээний мэдээлэлтэй байх хэрэгтэй байгаа юм. Ийг шатааха Монгол оромны дорхоноо өндийгөд бодоод ирхэлдэ. Нэг Монгол хүн 100 хари хүнтэй тэнсэх ухаан эрдэм төгс байхыг Шингис хаан хургамжлан байдаг. Энэ үлгэрээр соён гэгэрүүлэгч телевиз үйл ажиллагаагаа үргэлжлүүлэн явуулах юм байна. Тодорхойлуулахаар мэрэгдийн зөвлөлийг байгуулсан байна. Мөн оошил эрчим хүснээ байгуулан өвдөж хөгжихнээ ерөр сахилгаан дамжуулах хөлжээ байгуулагдахны 45 жилээ тохиож байгаа. Багнуур дүүрэг эрчим хүснээ халбарынга бүтөөш ажиллагааг идэвхжүүлж мэрэгжлийн ур чадварыг дээшлэх зорилгоор хургалтын талбайгаа зохион байгуулах юм байна. Сахилгаан дамжуулан өндөхнээ хэсүүлзээ Монгол гүрний нутаг дэвсгэрээ 80 гаруй хувьд 50 дэд станцаар дамжуулан сахилгаан эршим хөсөөр таслангүй найдвартай хангадаг. Ажилтныгаа мэдлэг мэдээлэл мэрэгжлийн ур чадварыг хайшруулах зорилгоор хургалтай иж бүрэн материалыг баз бүхий 110 кВт-ийн дэд станцыг ашиглалтанд оруулах юм байна. Тэр болгоо яг ашиглалтанд байгаа станцуудад тэр болгон дадлага хийх боломж хомор байдаг л да. Энэ байгууламжсоо бүрэн хэмжээний дадлага хийх боломжтой болохонд маандууд их л хөхүүтэй байна. Шинээр ирж байгаа залуусыг хургах зориултаа шин төвийг байгуулад байгаа юм. Энэхүү хургалдаа төвсөө сахилгаан тоног төхөөрөмжийн угсралт, хэмжилт, туршилт болон сахилгаан тоног төхөөрөмждөр хөгдөх шуурхай ажиллагааны хийх боломжтой гэдгээр онцлог байгаа юм. Иран улс Сирийн их баригчтай босгочтой тэмцэх тухламж үзүүлэх зорилгоор лалын хумслах хамгаалагчтай Корслын дайрчтай Сир улс руу илгээхний албан ёсоор баталхан байна. Энэ тухай лалаа хувьсгалаа хамгаалагч корпусын командлагч генерал Мухаммад Аль-Жапири өсгөлдөр ихэнх хөвлөнг баг хурлсаа мэдээлэх юм байна. Тэрээр Ираны элит хүснээ хөшнэн дашди Сир болоод Ливр руу илгээхнээ тодорхой мэдээлээгүй юм. Харин Иран улс Сирийн талд санхүүгээ тухламж үзүүлж байгааг мэдэгдэн. Мөн Сир улс зэвсэгт халдлагад өртөвл Иран улс сэргээ дамжуулж үзүүлнэ гэдгээ онцлох юм байна.
Ираны сэргүүд сэрд буу зэвсэг пуужин зэрэг олон зуун тонн ашаатай онгоцоор оршихон гэж мэдээлж байгаа юм. гаргасан гэдэг тухай мэдээлж байсан. За мөн Ираны зэргүүд сэрд буу зэвсэг пуужин зэрэг Израилийн ерөнхий сайд Иран улсад сүмээ зэвсгээ үйлдвэрлэх бараг бэлэн болоод байгаа шахууя баталхан байна. За энэ хооронд Израилийн Америк нэгдсэн улсаа нэгэн төл сувагт өгөхөн хөрөлдөөндөө энэ тухай мэдээлэгдэхдээ Иран улс дөтэ ёхон хараа дотор атомын бөмбөг хийх ураны байлжуулж эхлээд 90% нь ойртож ашаад байгаа онцлон тэмдэглэхэн байна. Тэрээр олон гүрний хамтаа нийгэмлэг болоод Америк нэгдсэн улсад хандаж хит оройгүй дээрээ арга хэмжээ авч улаан шугамыг тодорхойлох хэрэгтэй байгааг хануулхан байна. Үүнээс зэрэгсээ Израилийн батлан хамгаалах сайд Амос Гил тухай улсад Ираны ахуудлын Америк нэгдсэн улсын ностой ханал зөрчилдөн үүсгэн зүйл байхгүй ш ойроо хугацаанд дангаар Иранд сохилт өгнө гэж хүлээх хэрэггүй гэдгийг мэдэгдэхэн байна. Камбожид 2025 он гэхэд хумхаа өвчний бүрэн дараахаас зорилго тавьж инээнгээ хүрээнд оршин үеийн техник технологийн дэвшлийг ашиглаж эхлээд байгаа юм. Камбожид 2025 он Хайн дурын ажилтнууд эмшин мэргэлжин хөдөө орон нутгийн ард зоны дунд гар утгааны тухламжтайгаар халдварт тархалтай мэдээллийг дамжуулах хургалтыг явуулж эхлээд байгаа юм. Ингэхнээр алад хөдөө тосгонд халдварт өвчин гаргахан тохиолдолд бүрийн өндөхнөө элүүр мэндэ ямар бушуу төргнөөр мэдээлж яралтай арга хэмжээг цаг алдангүй авах боломжтой гэж үзэж байгаа юм. Энэнэ зэрэгсээ халдварт өвчнээ шинжилгээ онцлогын хөдөө тосгонд ойртуулж хөдөлгөөнт лабораторийг ажиллуулж байна. Камбожид өнгөрсөн онд гэхэд л 44,000 зон хумхаа өвчнөөр халдвар авш 70 гаруй өвчнөөр нахан бархан гэхэн худалдаа гараад байгаа юм. Хантада бидний бэлтгэх мэдээг хүлээн авч үзэхэн та надад баярлалаа. Өглөөдрөнгөө мэдээгээр дахин уулзтраа баяртай. Хайхан амраа хэрэгтэй.